тәрбиесін деген. Қазір өздер тәрбиелеп жатқан жоқ. Бір бала күтушісі деген бар. Соны ала салады, сонымен соған тапсырып қояды. Тіпті өзі үйде отырса да телефоннан басын алмайды, интернеттен. Жаңағы әйтеуір толып жатқан қаншама шаруалары бар, қаншама жұмыстары бар, бірақ балаға уақыты жоқ. Енді сондай бір аңса, бұрынғы кезде мен балаларыма отырып жаңа ертек қылып өзімнің балалық шағым қайтып өткен ертек қылып айтып беремін оған, оларға. Мен қандай қылдым, ата мен әжем қасында, ол сол кезде енді аңсайтындығымыз ғой сондай бір кез болса деп. Қазір кезде баласын шынымен ақ қасында болып, ол қасында жүреді күні бойы, мен көп ата-ананы көрдім, күні бойы қасында жүреді, бірақ бар жан дүниесімен, барлық ниетімен бір баласына бір 10 минут уақыт беріп бөлсе, сол жеткілікті менің өзімнің ойымша. Сіз күнде соншалықты уақыт бөліп жата алмайсыз. А бұрынғы кезде біздің әке-шешеміз, туған әке-шешем маған бүкіл уақытын бөліп мені үйтіп тәрбиеледі деп айта алмаймын. Бірақ ата-әжелеріміз уақытын бөліп отырған. Ол кездің көп жақсы жақтары бар әрине. Мен кеше ғана айтып жатырмын осы сәйкес жатқаны сұрақтың. Балаларым айтам, не, ол кезде свет жоқ жарықтан да, электр шамы жоқ, телевизор жоқ, интернет жоқ. Кәдімгі кешке қой мен қозыны бөліп, қой ауылға, қоз ауылға қой мен қозыны апарып тастағаннан кейін үйге келеміз, содан атамыз ертек айтады. Шаммен ғана не істейсің сен, еш нәрсе істемейсің, атамыз ертек айтады. Содан бүгін күні бойы мен неше тарақ құйрық ұстадым, бұзауды қуып жете алдым ба, қозыны бағып жүргенде қандай гүлге кездестім, қандай тас жинадым. Осының бәрін біз атамызға айтып беріп, одан ол кісі бізге өзінесін. Бұл міне негізгі тәрбие осы жерден қалыптасқан. Мен қазір қолымнан келгенше осы балаларымды дәл осындай жағдай туғызбасам да, осылай істеуге өзімді бұл оңай емес. Солай қылуға тырысамын. Сіз балаңыздан сабақтан келгенде жаңағы бір несі кружоктары дейді ғой, сондайға барып қатысып келген кезде әрбір уақытта баладан міндетті түрде сұраңыз. Бүгін сенде қандай жақсы оқиғалар болды? Бүгінгі күнің қаншалықты жақсы өтті? Көрдіңіз ба? Ерекшелеп айтамын. Сіз былай сұрамаңыз. Бүгінгі күнің қалай өтті деп. Себебі қоғамды да алыңыз, қасындағы достарын, басқа адамдарды да алыңыз. Олардың барлығы ең бірінші адам санасына ең бірінші көз көретін нәрсе өзі жамандық. Жамандық көрсетіп тұрады. Сіз егер жалпы сұрақты қойсаңыз, бүгінгі күнің қалай өтті балам деп. Ол оның есіне бірден қалай өткенде ерекше оқиғалар, жаман, жақсы, ерекше, осылай әйтеуір жалпы айта салады. Ал сіз сұрақты бүгінгі күнің қаншалықты жақсы өтті деп сұрасаңыз, ол бүгінгі өткен күнінен жақсы нәрселер дейді. Бүгін сабақта қандай жақсы нәрселер болды, қандай жақсы оқиғалар болды. Содан бала жаман күн болса да, бір жақсы онша емес күні болса да, соның ішінен жақсы нәрсені табуға тырысып, сол тәрбиенің басталып жатқан жері. Балаға былай істеме, осылай істеме, мынандай істер жасама, мынандай сөз айтпа, бұл тәрбие емес. Сіз осы деп айтқан сайын баланы өзіңізден алыстата бересіз. Баланы тәрбиелеу дегеніңіз балаға жақын болып баланы тыңдай білу. Сіз өзіңіз тыңдап отырсаңыз, мен сенімді түрде айта аламын, қазіргі ересек адамдардың баладан үйренетін нәрсесі көп болып кетті. Балан тыңдап отырсаңыз, бала сізге топ дұрыс нәрсені айтады. Золотая середина дейді орыстар, сондай әдемі сөз. Қаншалықты қатты ұрсып балаға таяқ жегізіп, қандай қатты болсаң, тура сондай тастай қатты болдың десе, қайтып мақтадай жұмсақ болып махаббат беру керексің. Баланы шын барлық аналық жүрегіңмен құшақтап балаңды. Бір минут сөйтіп құшақтап тұршы, бермей. Бала сені одан сайын қатты, одан сайын қатты құшады, сонда баланың, ол кішкентай бала әлсіз, соның саусақтарынан сондай қатты күшті сезінесің. Осы бір сәтте психологиялық тұрғыдан алсаңыз, бала өзіне қажет энергияны, өзіне қажет жылуды алады ата-анасына. Ер азамат ол отбасының асыраушысы ғой. Ол отбасында, ошақасында отырмайды. Отбасы ошақасында отырмаған адамның бала тәрбиесіне, жаңағы семьяның негізгі нәрсесіне қосар үлесі анаға қарағанда басым аздау өте.
ананыкы жоғарырак. Сондуктан ер азамат ол табысын табат, тек ер азаматты өзінің қолынан негізгі көзір тозығып көрсетіп, жаңаға әкелерің сондай қымасын, әкен келсе маған сүйтет, мынау дұрыс емес, бұл әкеңе ұнамайды деген сияқты. Қазағын сүтіп тәрбиелеген ғой баласын. Сондай қып әрдайым өзінің ер азаматын жоғары қылып, үйдің қожайыны ретінде көрсетіп, оның бәрін сәйкестіріп отыратын ана. Ары қарай баласына сол тәрбие беріп, баланың негізгі несімен айналысып жүргенде, тәрбиесімен айналысып жүр. Міндетті түрде күнде қасында бола бересіз. Күнде қасында баланы жүре бересіз. Бірақ күнде бір балаға бір минут, бір 5 минут, 10 минут десем, бұл тағы біреулердің несіне шек қойған болып есептелем. Біреуі айтады, біреуі болмасын, біреуі айтуы мүмкін. 5 минут деген не ол уақыт? 5 минут уақыт бөлумен баланы тәрбиелейме екен? Бір сағат десем, енді бір сағатты да аз көруі мүмкін. Мейлі, ол сіз өзіңіздің сол берген балаға деген берген уақытыңыздың сапалылығына байланысты. Сіз сондай сапалы, сондай бар жан дүниеңізбен беріліп, 10 минут уақыт бөлсеңіз де жеткілікті. 10 минут уақыттың ішінде біраз нәрсенің балаға жақын екеніңізді сезіндіресіз. Оны сөзбен айтып түсіндіре алмайсыз, оны сезім арқылы.